Атырау облысында мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясында жаңа жобалар жүзеге асырыла бастады. Таяуда жеке инвестордың қаржысына облыс орталығында гемодиализ орталығы ашылды. Орталық бүйрек жұмысын жақсартуға және вирусты гепатитке шалдыққандарға көмек көрсетеді. Осы заманғы ең озық медициналық қондырғылар Германиядан арнайы жеткізілген. Ол бір мезетте 12 науқасқа қызмет көрсете алады. Бүгінде мұнайлы өңірде бүйрек жұмысының бұзылуынан 120 адам зардап шегеді. Енді олар жаңа орталықтан тегін ем қабылдап жатыр. Жеке меншік инвестормен келісім бойынша қазіргі осы Атырау облысына 12 аппарат жылы ойда 4 аппарат жаңадан алынып, сонымен қатар енді мына аппараттарды ары қарай қызметін қарап тұруға, уақытында өндеуге, сол алдын ала жергілікті маманда дайындалған.